2020 жылға қарай еліміздегі мектептер жаппай ағылшын тілінде сабақ беруге көшеді. Әсіресе жаратылыстану пәндері бойынша оқушы толықтай осы форматта білім алу керек. Сондықтан қазір мұғалімдер біліктілігін арттырып жатыр. Яғни шет тілін білмейтіндері басынан оқытылады, ал білетіндері білімін одан әрі шыңдайды. Осы орайда әріптесім Аслан Қаженов бағдарламаның жүзеге асуымен, оның ішінде мұғалімдердің бейімділігімен және оқыту орталықтарының әдістемесімен танысып қайтты. Сөздің шыны керек. Осыдан бірер жыл бұрын ағылшын тілінде сабақ өтеді дегенде селкете түсіп ек. Тіпті ол бізге орындалмайтын арман сияқты көрінетін. Ал енді міне жүйелі құрылған жоспар және білікті мамандар еңбегінің нәтижесінде оның мүмкін екеніне көзіміз жетіп отыр. Астана қаласындағы мектептер осы оқу жылында физика, химия, биология және информатика пәндерін ағылшын тілінде оқыта бастады. Бүгінгі күнде оқушыларымызда қызығушылығы өте жоғары. Осы 8-9 сынып оқушылары ағылшын тілінде қазіргі күні деңгейлері жақсы деп айтсам да болады. Ұстаз орталығынан менторлар келіп, әдістемелік көмек көрсетуде, мұғалімдермен тәжірибемен алмасуда. Біздің қазіргі күні мектебімізде көп тілдік әдістемелік бірлестік бар. Сол бірлестікте мұғалімдер өздерінің тәжірибелерімен алмасып, қалаға семинарлар өткізіп отырады. Бұл жердегі негізгі салмақ мұғалімдерді оқытатын орталықтарға түсіп отыр. Мәселен, ұстаз орталығынан бүгінге дейін ел бойынша 4,500 оқытушы біліктілігін жетілдірген. Оларға А1, А2, Б1, Б2 деңгейлері бойынша сертификат берілді. Бірақ іс бұнымен бітпейді. Кейін дәл сол ұстаз орталығының менторлары мектептерді арнайы аралап теорияның іс жүзіндегі көрінісін бақылайды. Мұғалімдердің жалпы сабақтарына көмектесу үшін тексеретін адам емес, біз көмектесуге келеміз. Мұғалімдердің сабағына дайындығына көмектесеміз, сабақтарын келіп бақылаймыз. Одан кейін біткеннен кейін сабақта анализ жасаймыз бірге. Және әр демалыс уақытында осы мұғалімдерге контент семинар деген бар. Әр 90-ның алдында сол 90-ның тақырыптарын түсіндіріп бірге жұмыс жасаймыз. Қандай қызықты активтилер, қосымша нәрселер қолдануға болады тіл үйрету үшін соларды бірге талқылаймыз. Міне осындай бір жағынан қызықты, басқа жағынан күрделі әдіспен мұғалімдердің біліктілігін жетілдіру жүргізіліп жатыр. Ең басы олардың ынтасы жоғары дейді мамандар. Тіпті бірер жылда зейнетке шығам деп жүргендердің өзі шет тілін жылда меңгеріп балаларды жаңа форматта оқытуға құштар. Олардың жұмысын жеңілдету үшін қазір отандық баспалар мынадай көмекші оқулықтар да шығарды. Мынау ағылшын тіліндегі сабақтар қазір жаратылыстану бағытындағы пәндер бойынша жүріп жатқанын айттық қой. Ал сыныптарға келер болсақ, қазір 8-ші және 9-ші сыныптар осы әдіспен білім алуда. Ал болашақта, мүмкін алыс болашақта, но бастауыштан кейін бірден жаппай қолданысқа енген дұрыс дейді мамандар. Жоспар бойынша бұл мақсат 2020 жылға дейін толықтай жүзеге асуы керек. Аслан Қаженов, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.